Маңғыстау облысының Түпқараған ауданында 29 жасқа дейінгі жетім және атана қамқорынсыз өскен 16 жас отбасы баспаналы болды. Жастайынан тағдыр тауқыметін тартқан жандарға жаңа қоныс айрықша сый болды. Форт Шевченко қаласында пайдалануға берілген 8 пәтерлі 2 тұрғын үй жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасының 3-ші бағыты бойынша жүзеге асырылып отыр. Баспана құрылысына қазынадан 149 миллион теңге қаржы бөлінген. 96 жылдан бері дюдомда тәрбиелендім. Сосын 2005-те Фортқа келіп, Форттан ұялып отыр. Рахмет бәріне де. Өсіп, баспана тауып беріп, көмектесіп отқаны, үкіметке бәріне де рахмет. Бір балам бар. Аудан бойынша негізі 39 қамқорлығынсыз қалған балалар бар. Олардың бүгінгі таңдағы кәмелет жасына толған үй алуға тиісті балалардың барлығы түгел бүгін қамтылды. 16 бала қалғандары енді ол жастары кәмелетке толғаннан кейін бұл бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз.